Қысқаш тауы бар, тауымыз бар мына жерде жоғарыда. Сол Қысқаш таудан баяғыда атаның басына сотты бұлақ тұма жердің бетімен ағып келеді екен. Содан кейінде жерге қайтадан кіріп сіңіп, қайтадан кіріп сол жерге жетпей бері қарай. Соны жаңағы бері қарай неме жаңағы пластиковый шлангалармен тартып әкеліп осында ағызып қойдық. Қазір мына Берік деген бір ағамыз бар мына Талдықорғанда, сол кісінің арқасында жаңағы бір Әділбек деген ағамыз бар, әкім болған мына Ақсуда, сол кісінің арқасында жаңағы сол кісілердің күшімен, сол кісілердің несімен сол бұлақты әкеліп ағызып қойдық. Осы ненің жаңағы ниет қылып ішкен адамдарға сол бұлақтан шипа болады. Мысалы, сондай адамдар бар алыстан келгендер, мысалы мына Алматы, алыстан алыстан келіп сол судан ішіп алып кеткенде қайтадан келіп сол алып жатады, келіп бөтелкеге құйып, жаңағы нелеріне құйып алып кетіп жатады, жаңағы атаның бұлағы деп, бізге шипа болды деп.